Kısayıp durma Murat. Kısayıp dur ya. Assalamu alaikum, hürmetli körermender, kayırlı keş barşanızğa. NFL Almaty mine Liga D1 Dodo Fortuna komandası men Kazairo Team komandasının arasındağı maçka hoş geldiñizder deymiz mine. Tün men talas bul iki komanda mine. Bugün öz ara oyındarın ötküzüde Kazairo men topqa el ketude alda qara asırsa bolat. Öletken pas. Joq, bul topqa Kazairo oyunçılar jetpedi. Şot qanday? Protokolda kelip jetken eken mine oyunçılardın tizimi men jalpı komandalardın oyunçılar men tanıstırıp ötsek. Kazairo Team komandasına kızıl jedide öner körsötüp bugünkü oyunnın номиналды алаң иелері ал Dodo Fortuna командасы мына жасыл жетеде өнер көрсетті көріп отырғандарыңыздай. Kazairo Team командасы 13-ші номер Айсаров Рустам, 8 Арстан Ферлан, 20 Байсақалов Әділет, 9 Бүркітбаев Гафур, 7 Данаш Фараби, 10 Ертас Сабыржан, 22 Қайрулинов Арслан, 18 Қанатлы Өркен, 4 Мұқанали Асыл, 88 Набиев Абзал, 12 Сламбек Фержан, 1 есеп Буа Рамаз. Дәл осындай құрамда өнер көрсетеді Kazairo Team. Dodo Fortuna komandası 22'de Abdurahimov Abdurahim, 6-bay Qayrat, 30 Düsenov Hasanali, 20 Elubay Aybek, 23 Elubay Alibek, 25 Ermekbayev Nurtuğan, 9 Joldasov Azamat, 11 Juman Aybat, Juman Alisher, 12 19 Juman Darın, mine ağayındılar qoydım bul 3 jigit. 17 Qalbek Maqsat, 7 Kengesbayev Azamat, 10 Kikbayev Erjan, 1 Kikbayev Kamil, 28 Маткерім Жансерк Мұратов Талант, 26-да 3 Пырманов Ерасыл, 21 Райымжан Мұхтар, 28 Раманқұлов Мұратбек, 4 Тұрғанбаев Әмбіржан, 15 Хасенов Марат. Міне дәл осындай құрамда командалар өнер көрсетеді. Енді ойын тамашалық, міне қақпашта қосылған екен ойынға Dodo Fortuna командасында. Керемет пас және ай-ай. Өте биік кетті бұл деп бұл жерде көріп отырғандарыңыздай. Негізі керемет шабуыл болған қақпашының ойынға араласуы тарапынан. Жалпы лайф кестеге кіріп таныстырып өтейін командаларды. Кім қай орында келе жатыр жалпы. Kazairo Team командасы 14-ші орынға тұрақтаған екен 18 команданың ішінде. 12 очкомен. Dodo Fortuna 13-ші орында 15 очкомен. Жалпы мына екі команда 17, жоқ кешірім өтінем, 13 14-ші орынға тұрақтаған командалар екен. Жалпы дәрежелер тең десек болады әрине. Шын мықтыны мына бүгінгі ойын анықтайтыны сөзсіз. Көрейік. Бәлкім бүгінгі ойында bir komanda jeңіске 3 ашкоға ие болуы әбден мүмкін. Ай ай ай, бұл жерде пенальти. Пенальти болған екен бұл жерде міне көріп отырғандарыңыз барлығын төрешілер өз қадағалауында ұстап тұр. Dodo Fortuna керемет мүмкіндік алдыға шығуға көрейік. Қақпашы мен шабуылшы міне бірге бір. Міне қолдау көрсетіне көрсетуде бір-біріне ойыншылар. Dodo Fortuna-ның барлығы бірдей үйіліп тұр. Енді міне соққы болады ма, қақпашы ма, әлде ойыншы ма? Және де соққы. Қақпашының керемет сейфі. Ай-ай-ай-ай-ай. Бетімен шығарды ғой бұл допты міне қақпашы. Ай-ай, керемет міне. Қарасаң көз тояды осындай сейфтерге. Командасын алдыға сүйреп қақпашы команданың жартысы дегенге толықтай қосылам мен.
Karımda şabuğul. Çok. Dodu korkuşlar. Savattı. Bu yerde korkana bildi. Kerimet alda bizir. Oy oy oy. Bire, kerimet oyun örneğin görsetir bu yerde. Dodu oyunçları. Endi. Kağpaşı. 4 sekund tıstağı vaxtı var. Evletken pas. Jene de dop. Alan jegine şıkıp etken eken bu yerde. Kaptalga pas, şok. Hazırşı oy mine bir tempta ötüdü, körüp oturgandarıñızday. Ay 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 artka qaray beruge boladı. Ökşe men oynap jürgen mine Kazayronun oyunçuları. Artka qaray pas. Tebu kerek jane de qaqpaş men birge bir ay keremet soqqu qaqpaş mine komandanın jartısı dep oturmın qoy mine Kazayronun qaqpaşısı. Aldığa bulay da süyrep jatır, bulay da süyrep jatır jaraysın mine keremet. Karasan köz toymaydı mine kakbaşının yerliğine karap men mine riza bolup oturmun. Tabır soqqu. Ay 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 ay. Kağpaş öz orında. Hazırşı mine gol jok, hürmetli körermendir. Jalpı oyuncularda mı ne körümünderde gol kutu demiz ek komandadan. Dodo Fortuna'nın şabuğulu tağda sätsiz. Ortağa pas. Tertip bozuldu mu ne? 69 numaralı oyuncuğa karşı. Tüyüp kürsü buladı. Ay ay kimge verdi bu yerde? Kimge verdi? Kazayronun korkauşısı. Oy oy mine katelik. Endi qaqpaş men birge bir qoy. Bul mumkinlikti paydalanmasa bilmeymin. Taq soqqa. Ay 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 ay. Bunday mumkinliklerdi jiberuge bolmaydı qurmetli körermendör. Ay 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 yok yok bu yerde korkuşlar mı ne kirim jangir sonuna ne oynatır mı ne Dodo'nun korkuşları burştama burştama erine burş yok at var otuken bu yerde Dodo oyuncusundan gitken eken bu yerde Altyazı M.K.
Ay ay жок булар таз алды мине. Казайрон оюнчу таз алды. Энди карымта шабулга чыгып кету керек. Эсепти ашатын керемет мүмкүндүк арптесиңе пас берсеңчи. Ай ай арптесине берүү керек эди бул жерде. Мине сокку. Ай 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 керемет сокку. Мине кателешпесем бул оюнчу Додо Фортунодо. Қалдыбеков мақсат тепкен секілді бұл. Қалдыбек мақсат білесіздер, Додо Фортунодоның үздік ойыншыларының бірі. Мен қанша ойын жүргізіп жүрмін. Бұл ойыншының керемет ойынын сырттан қарап көріп жүрміз. Мен кезек тайм-ауттан кейін командалар алаңға қайтадан оралып отыр. Көріп отырғандарыңыздай. Өлеткен пас жоқ бұл жерде жетпеді бұл жерде доп. Ай ай қате пас болды ғой бұл жерде. Жоқ әріп тез жетеді екен бұл жерде. Енді қапталмен алдап көрсе болады. Додо ойыншысына жоқ қақпашымен ойнаған дұрыс болады деп санаған екен. Ортаға пас керемет. Міне енді мақсатқа. Мақсаттың бір тартып тебетіні бар білеміз. Жоқ мақсат бұл жерде. Әріптесіне берген дұрыс болады деп шешкен екен. Қақпашымен ойнап атыр. Міне екі ортамен керемет шабуыл енді. Ай ай жоқ міне қақпашы міне Казайро тимінің қақпашысы. Бүгінгі ойынның сөзсіз үздік ойыншыларының бірі әзірше енді. Бәлкім қазір бір ойыншы үздік ойын өрнегін көрсетіп 2-3 гол соғып үздік ойыншы номинациясын алып кетеді ме екен. Міне соқ және де ай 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 мақсаттың соққысы қақпадан қиыс кетіп еді бірақ Додоның ойыншысы сол допқа жету арқылы соққы жасап еді бірақ бұл соққысы өтпеді. Бұл жерде міне бұл ойыншы өз алаңында алда сүр бұлай алда сұға болмайды өйткені жер тайғанақ. Тайм-ауттан тайм-аут алып жатыр командалар. Бәлкім бір өзгеріс болып қалар енді көрейік. Міне кезек тайм-ауттан кейін командалар қайтадан алаңға оралды. Құрметті көрермендер, 3-4 минуттай уақыт қалды бірінші таймның аяқталуына. Бірінші таймда өзгеріс көреміз бе? Әлде есеп осылай қалады ма? Көрейік әрине. Бәріне уақыт емші білесіздер. Уақыт бәрін көрсетеді. Міне Додо Фортуна кетті шабуылға. Жоқ, бұл жерде қақпашы топталаң жегіне шығарып тастады. Мақсат міне, мақсат ойынды өз қолына алмаса ойын жүрмейтін секілді Додода.
Жалпы максатты билем, соққысы да жақсы, алдайды алады керемет. Міне соққы мақсат, жаңа мен айтып өткен мақсаттың соққысы. Міне газ айыру ойыншысы, міне допқа жете алмаған үшін жер тепкілеп жүр бұл жерде. Ауа райы міне өте суық. Ауа райы ойыншыларға кедергі емес, көріп отырғандарыңыздай. Ауа райдың ешқандай кедергілігін көріп отырған жоқпыз. Осылайша міне бірінші тайм өз мәресіне жетті. Әзірше есеп 0-0. Екінші таймда жүздескенше. Міне бірінші таймда аздаған үзілістен кейін командалар алаңға оралды. Құрметті көрермендер, есеп әзірше 0-0. Естеріңізге сала кетейік, Додо Фортуна мен Казайро Тим командасының арасындағы текетірес. Міне керемет соққы қақпашы өз орнында. Бір алдайтын бар міне 11-ші номерлі ойыншының. Артқа қарай пас. Ой-ой-ой-ой-ой, бұл жерде 88-ші номерлі ойыншы бұл жерде пас беру керек еді. Ой, кеше пас емес негізі. Соққы жасағанда бәлкім гол болатын бет негізі. Соққы жасаған позицияда ыңғайлы еді негізі. Әулеткен пас, міне мақсат, мақсат не істейді? Ай-ай-ай, мақсат өте алмады. Әулеткен пас, қатталға жоқ, бұл пас жетпеді. Енді Казайро қарымта шабуылға шыға алады ма екен? Бер жаққа бере салу керек міне. Екі ойыншыны бірдей міне алда жіберді бұл жерде. Жоқ бұл жерде міне тәртіп бұзылған екен көрі. Дауысы мына жаққа естілді ойыншының. Міне ойын қада қалап отырмыз, міне көріп отырғандарыңыздай керемет пас алмасы болып жатыр. Қапталға пас. Алға қарай бері көріп қойын. Жоқ. Казайроның соққысы қақпаға тым алыс. Артынан итер жерді, бұл жерде менің өзім көріп отырмын, бұл жерде талшық болған. Арт, центр забеги, арт! Нет, голову не надо. Центр забеги. Стоп, центр, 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 отдал, центр. Бля, парашютик дайте. Ай, да. Нога, левая нога. Мне говорит, соққы. Ой-ай, керемет соққы, бірақ қақпадан әлде қайда. Қиыс кетті бұл соққы.
Тәртесіне пас, Қазайрымның. Қақпаға тым алыс болып жатыр бұлардың соққысы. Додо кетті шабуылға. Жоқ, бұл жер Қазайрық қорғаны сауатты. Енді қапталмен жүгіре беру керек. Енді әріптесіне қарай берсе болады. Жоқ, қақпаға соққы. Қақпашы өз орнында. Артқа енді міне Қазайроның ойыншысы жоқ, арқасымен тұрып қалды, бір ыңғайсыз болды бір. Жер тайған ақ міне. Әулеткен пас. Орталық алаңға пас, жоқ, бұл пас өтпеді. Ай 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 міне бұл жерде. Ай ай, керемет прострел болған. Бірақ бұл прострелға жетпеді. Қазар ойыншы мақсат әулеті асырады әріптесіне. Тәртіп бұзылды, тәртіп бұзылды, көріп отырғандарыңызды, тәртіп бұзылған барлығымыз көріп отырмыз. Ашылдар, ашыл! Керемет пас, енді міне қарымта шабуыл. Соққы жасайды ма? Керемет соққы жоқ. Бұндай соққыларды Қазайрон қорғаушылар жібермейді. Ай, керемет алдай білді Мақсаттың соққысы қақпаш өз орнында. Мақсат айттым оны, соққысы жойқын Мақсаттың. Доппен Додо Фортуна, Додо Фортуна не істейді, жоқ, бұл жерде. Әзірше нақты бір команда басымдыққа ие болып жатыр деп айта алмаймыз, құрметті көрермендер. Міне соққы! Ай ай ай, қақпашының қателігін пайдасына асырды Қазайро. Жарайсыңдар, міне осылайша есепте алдыға шықты. Есеп 1-0. Додо Фортунаның қақпашысы қақпадан шығып ойынға араласам деп өз қақпасына гол жіберіп алды. Қақпаның араласатын негізі, қақпашының араласатын ойын емес еді негізі бұл жерде.
11-ші номерлі ойыншы есепті ашқан екен бұл жерде көріп отырғандарыңыздай. Додо кетті шабуылға және Додоның соққысы. Ай, қақпадан қайыс. Қаурулинов Арслан дейді мен гол соққан. 11-ші номерде. Пас. Ай, бұл жерде фол болмады ма не? Төрешілер барлығын көріп отыр екен. Мақсат тәртіп бұзды бұл жерде. Әуел өткен пас. Арсланның пасы және де есеп 2-0. Ай-ай, керемет. Міне. Қазайыр командасына бір гол жетіспей тұр екен ғой міне. Қалай бір гол кірді енді ойынды өз қолдарына алып есепті артынан 2-0-ге жеткізіп отыр. Көріп отырғандарыңыздай. Арслан кіріп міне ойынға бір қызуғандылық алып келді ме, ойынға бір дем берді міне Арслан. Қапталға. Ай-ай-ай, тәртіп бұзылды. Сары қағаз беру керек бұл жерде. Сары қағаз беру керек. Түріш барлығын көріп тұр. Сары қағаз әрине. Сары қағаздың фолы бұл жерде. Міне қақпаш тағы бір қателік жіберіп отыр бұл жерде. Ашық қақпаға Арслан үшінші гол тоқтады ма? Арслан! Есеп 3-0. Айттым ғой міне Арслан бүгінгі ойынның сөзсіз үздік ойыншысы. Бұл жерде маған жаңа Арслан деген ақпарат келген секілді, бірақ қазір кім соқты, кім соқты деп бұл жерде. Өз-өздерімен міне ойыншылар мен нақта біздің қызметкерлер келіспей қалған екен. Міне аздаған үзілістен кейін командалар қайтадан алаңға оралды. Есеп 3-0. Айтып өткендей міне енді Казайро тағы да 4-ші голын соғуға ұмтылып алдыға қарай ұмтылып жатыр. Қапталға пас. Додоның ойыншыларына не болды бұл жерде? Қызбалыққа салынып отыр Додо ойыншылары. Казайро тағы бір шабуыл сәтсіз аяқталды. Додо Фартуно мақсат міне. Ай, мақсат міне. Мақсат эмоцияға беріліп кетті. Біздің доп қой, біздің доп қой деп төреші. Бұл жерде доп кеткен жоқ қой. Мақсат неге маған олай айтасың деген. Міне 4-ші голға кетті міне Казайро. Өкшемен пас. Жоқ, Арсланға.
Жоқ, Арслан екен, я. Апа, бағанал бері. Үздік ойын көрсеткен Арслан екен, Арслан. Міне, қақпашының өзі міне. Алдасып жүр Казайрода. Бул жерде тартип Казайро командасына каршы бузулган секирет, бирок төрөшү башкача чечим кабылдаган экен. Ондо оюнчулар да биз эмне таң калып отурмуз, таңыркап. Осылайша міне мақсат. Қақпаға бақытталған соққы және де қақпадан әлі қайда биік кетті. 5 минуттай уақыт қалды. Қақпаға қақпашының пасы және доп Додо Фортуна командасына алып, сол себеп төреш шығарған жоқ ол жерде. Әулеткен пас және де не істейді бұл жерде қақпашы өз орнында. Ортаға қарай пас міне кетті. Додо кетті шабуылға. Жоқ, Додо Фортунаның шабуылы сәтсіз бұл жерде. Артқа енді қапталмен шабуыл. 88 номер 13 нестейді әріптесіңіз деп таба білді бұл жерде. Арслан. Арслан керемет алдайды. Арсланның алдауында бір ерекшелік бар негіз міне. Жайдан жай адам міне 2-1 ойыншыны алдай алмайды. Артқа бер, артқа бер. Артқа бер Арсланға. Арсланға берсеңші енді. Жақсы, дұрыс шешім. Қапталға шығарып тастады. Керемет соққы қақпадан әлі қайдағы ескетті бұл жерде. Әулеткен пас жоқ. Бұл доп әлде қайда алысқа кетті. Додо доппен қапталға пас. Мақсаттың бұны ойын жүрмеді. Мақсатқа бір көмекші жетіспеді Додо Фортуна командасында. Соңғы шабуылдардың бірі міне төрешінің өзі соңғы минут дегендей ескерту жасады және соққы. Осылайша міне құрметті көрермендер, бүгінгі ойын өз мәресіне жетті. Есеп 3-0. Казайро командасын жеңіспен құттықтаймыз. Жеңісті күндерде жолыққанша құрметті көрермендер. Бітті ма.